қалайсыздар, достар? Бүгін бізде Астанада жұма, 9-шы қазан. Осы аптаның ең жақсы оқиғасы мен үшін 91 тобының жаңа альбомы шыққаны. Бүгінгі влогты соған арнайық, соның ішінде бір ән өте қатты маған ұнады. Соған бір кішкене ғана реакция болсын. Кеттік. Сонымен құрметті достар, 91-ның жаңа альбомы шықты. Ішінде 5 композиция бар. Әрдайым олардың әр композициясы керемет сезім әсер сыйлайды. Дайындығы өте жоғарғы дәрежеде. Сондықтан да альбом в общем керемет жалпы айтқан кезде. Бүгін соның ішіндегі бір әні маған өте қатты ұнады. Сол әнге кішігірім реакция болсын және 91 деген кезде бір қызықты оқиға есіме түседі. Енді білесіздер, басында 91 өте көп хейт болды. Бірақ кейін бәрі мойындай бастады. Сол бір мойындау туралы кішігірім өзім көзіммен көрген оқиға бар. Сол туралы айтып беретін боламын. Кеттік. Қызықты оқиға келетін болсақ, осыдан бірнеше жыл бұрын студенттік кезімде Жас Отан, жастар қанатында белсенді мүшелердің бірі болдым. Сонымен үлкен бір жиын болып жатыр. Қандай жиын екенін атап айтпай-ақ қояйын. Сол жерде 91 тобы қатысушылардың бірі. Сонымен ол жиынға бүкіл республиканың жастары келген. Барлығы көздері 91-да. Бірақ әлі енді официальный жағы болып жатқандықтан ешкім келіп сүртке түсіп, анау-мынау деген болып жатқан жоқ. Бірақ бәрі бір көзінің қиығымен бит 91 қарап қояды, бәрі бит мынау 91 ғой, мынау 91 ғой деген секілді. Сонымен қасында жүрген бір-екі жаңадан танысқан жігіттер өздерінің наздарын білдіре бастады. Ой, неге 91, не үшін келген мына жерге? Не олар енді Жас Отанға кіреді ма, мынау деген секілді. Сол жерде жүрген үлкен ағалардың қасына барып, шағымдарын білдіріп, аға, не мәселе бұл, неге 91 біздің Жас Отанның ішінде жүр деп болмайды ғой деген сияқты. Өздерінің наздарын білдіріп жатты. Мен сосын ойладым, айналайын сендер. Қазір көремін сендерді деп. Сонымен официальный жағы бітті. Неге бардық? Концертіне залға бардық. Сонымен ол жерде 91 бірнеше ән айтты. Енді олардың концерті емес негізі, бірақ солар қонақ ретінде бірнеше ән айтты. Ол кездегі хит болып жатқан Муз әні. Енді Муз әні басталған кезде бүкіл республикадан жиналған жастар сахна, көрерменде жағында отыр ғой. Басымды бұрып қарасам, бүкіл жастар қолдарында телефон, шыңғыру, айғайлау. Енді оны қайта-қайта айта берудің қажеті жоқ. Барлықтарыңыз білесіздер, 91-ның көрермендері, жанкүйерлері өте көп. Енді сол барлығы сол жерде отырды. Сол бағанағы шағым білдіріп жүрген жігіттер қасында отырған еді. Жәлеп оларға қарасам, олар да білдіртпей қалта телефондарын шығарып, бүйтіп, мәз болып, бастарын бүйтіп түсіріп отыр екен. Айтайын дегенім, барлығымыз ақыр соңында 91-ның өнерін мойындадық. Сонымен достар, 91 тобының ойнама қо әніне реакция. Кеттік. Қолыңды қой, тартпа, санамның жүптері саусақтарында. Әр ойым саған тәуелді, өзімді түсініп үлгерейін әуелді. Санам жүктері саусақтарында, әр ойым саған тәуелді, өзімді түсініп үлгерейін әуелді. Әнді тыңдап біттік. Әсер керемет, өте жақсы, өте қатты маған ұнады. Juice Entertainment парақшасындағы осы видеоны қарасаңыз, астында кішкентай сөздері бар. Сіздерге оқып берейін. Әркім қалай қабылдайды, ойдағыдай... қайдағы дәріптеу. Әркім қалай қабылдайды, қайдағы дәріптеу. Мағына өз басыңда. Ал бұл жайғана әріптер. Мен түсінген бойынша 91 тобы әрдайым осылай. Әнді тыңдаған адам әркім өзі мағынасын тауып алады деген секілді. Бір месседж тастайды тыңдаушыларға, тыңдармандарға. Мен бұл әнді тыңдағаннан кейін бірінші ойлаған сезімім ол достық туралы. Егер достықты басынан аяғына дейін барам деп ойламасаң, бастамай қойған дұрыс. Жолдар өте қиын, жолдар тікен, сондықтан да достық дайын болу керек дегендей бір ой келді. Әрине бұл менің ойым. Әдетте 91 тобы біраз уақыт өткеннен кейін декодинг жасайды өздерінің әндеріне. Бұл жолы жасай ма жасамай ма білмеймін. Бірақ мен үшін
бұл әнді тыңдағаннан кейін келген сезім осындай. Сіздер де осы әнді тыңдап көріңіздер. Сіздерге қандай осы альбомның ішіндегі қай ән қаттырақ ұнағанын және қандай ән, қандай сезім сіздерге сыйлаған туралы астындағы пікірге міндетті түрде ашып жазып кетіңіздер. Мен үшін өте қызық, оқып көрейік, басқа адамдарды да оқып көрейік. Сондықтан да әзірше осы кезесі эпизодта жолыққанша, ал біз 91 тобына өз алғысымызды білдіреміз, өнерлеріңіз алға бассын дегіміз келеді. Айтпақшы достар, егер әлі жазмаған болсаңыздар, астындағы кнопканы басып, каналға тіркеліп қойыңыздар, жаңа қызықты видеоны өткізіп алмас үшін, және де лайктарыңызды аямаңыздар.